не үшін өтеді? Ауруды ерте кезеңде анықтау оның дамуына жол бермейді. Соның ішінде онкологиялық ісіктерді ерте анықтау арқылы адам өмірін сақтап қалуға да болады. Скринингтік зерттеулер скрининг түріне байланысты ТМКК және МАМС бойынша жүргізіледі. Скринингтік зерттеулер дегеніміз не? Скринингтік зерттеулер бұл ауруларды ерте кезеңде анықтау үшін денсаулығында шағымдар жоқ адамдардың медициналық тексерілуі. Скринингтер қоғамдық денсаулық сақтауға бағытталған. Оларды өту әр азаматтың міндеті. Халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы Қазақстан Республикасының кодексіне сәйкес жұмыс берушілер өз қызметкерлерінің скринингтен өту үшін барлық жағдайды жасауға, оның ішінде адам асықпай тексеруден өту үшін жұмыстан босатуға міндетті. Скринингтен өту үшін пациенттің МАМС жүйесінде сақтандырылған мәртебесі болуы қажет. Скринингтік зерттеулерден кімдер өтуі керек? Скринингтік тексерулерде қарастырылған барлық белгілі бір жас тобына кіретіндер өтеді. Егер науқас скринингтен өту үшін тізімге енгізілсе, учаскелік мейірбике оны скринингке шақырады және тексеруге қалай дайындалу керектігін айтады. Скринингке жататын ауруы бойынша диспансерлік есепте тұратын адамдарға тексеру жүргізілмейді. Скринингтің түрлері: мінез-құлық қауіп факторлеріне ерте анықтауға бағытталған, артериялық гипертонияны, жүректің ишемиялық ауруы және қант диабетін анықтауға, глаукоманы, жатыр мойны обырын, сүт безі обырын, колоректальды обырды ерте анықтауға және вирусты гепатит Б және С-ны ерте анықтауға бағытталған. Скринингтік зерттеулер денсаулық сақтау үшін өте маңызды, өйткені олар аурудың дамуын уақытылы анықтауға және алдын алуға мүмкіндік береді. Денсаулық әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры азаматтарды осы мүмкіндікті өткізіп алмай емхананы шақыру бойынша скринингтен өтуге шақырады.